Елордада Түркістан музыкалық драма театры «Қорқыт» туралы аңыз қойылымын көрсетті. Көрермен назарына ұсынылған туынды шынымен ерекше пластикалық спектакль, яғни әртістер оқиғаны кейіпкерлердің ішкі сезімін беймен бейнелейді. Қойылым әуендерін композитор Хамид Шанғалиев жазған, толығырақ әріптесі Масылбек Даниярдың материалында. Пластикалық спектакль шығармашылық ұжымға жаңа леп берген. Қойылым алдымен Түркістанда көрсетілді. Театрдың балет әртісі Бақтынұр Дүйсенбаева дайындықтың қиын болған айтады. Өткені тың дүние көп болған. Біз өзіміз балет әртістеріміз. Біздің жанрымыз өте бөлек. Ал бұл жаңа бізге денемізді басқаша сезінуге алып келді. Сондықтан эксперимент көп болды. Бірақ өте қызықты болды. Қойылым жазушы-драматург Ермек Аманшаевтың либреттосы бойынша қойылса, биік қимылдарын ресейлік балетмейстер Константин Семенов сақналаған. Спектакльде Қорқыт бабаның өмірі баяндалады. Дүниеге келуі, қобыздың жасалуы, жер бетін араздыққа толтыруға тырысқан сиқыршымен арадағы мәңгілік қақтығыс заманауи хореографиялық тілмен әсерлі бейнеленген. Наш спектакль... Спектакльді ойластырғанда басты екі тақырыпты ашу мақсатымыз болды. Ол аты аңызға айналған Қорқыттың өмірі. Екінші, оның адамдарға деген жанашырлығы. Өлім сөзсіз ақиқат. Басты кейіпкердің өліммен күресу әрекеттері, оның өлімді қабылдауы айқын суреттелді. Қойылымның дайындығына бас аяғы бір жарым ай уақыт кеткен. Театр жетекшілерінің айтуынша, мұндай пластикалық спектакль Қазақстанда бірінші рет сахналанып отыр. Мы отличаемся от других театров тем. Біздің басқа драма театрлардан өзгешелігіміз бізде балет труппасы бар. Бұл театрдың екінші гастрольдік сапары. Бұл жолы көрермендерге ерекше жанрдағы қойылым ұсынып отырмыз. Қорқыт туралы аңызды босқа таңдаған жоқпыз. Пьесасы көпшілік жүрегінен жол тапқан. Құрылғанына бір жыл болған жас театр көрерменге ұсынатын әр туындысына жаңа технологиялар мен арнайы эффектілерді қолдануды әдетке айналдырған. Соның бір дәлелі Қорқыт туралы аңыз спектаклінде жаңбыр мен тұман сынды табиғат құбылыстары дыбыстық визуалдық эффектілермен көрсетіледі. Асылбек Данияр, Жанболат Қобдабай, Қазақстан ұлттық арнасы.